18 шилдеге караган түнү Аргынбеков көчөсүндө ауыр жол апаты болуп, 6 адам жараланды. Жол кыйылысында Toyota Camry менен Kia 5 автокөлүктөрү соттошту. Соккунун катты болгону соңчалык 2 автокөлүктү айналып кетти. Куагерлер 2 көлүк бири-бирине карама-карсы багытта жүргөнүн айтты. Toyota Camry көлүгүнүн жүргүзүүчүсү кыйылыста бурулмак болгон экен. Сол сәтте эки багыттагы Kia 5 көлүгү катты соккан. Куткаруучулар кыйраган көлүктөгү жолоочунун бирин арнайы курал жабдыкты пайдалана отуруп чыгарып алды. Көлүктөн түтүн чыга баштаган соң көбүк шашты. Жол апатынан 6 адам жаракат алды, онун экөө камилет жасына толмаган жолоочулар экен. Бәрин ауруканага жеткизди. Кээбир наукастын жагдайы оор, куагерлер олардын өмүрүн каупсуздук жастыкчасы сактап калганын айтат. Шымкентте катты желден 90 көшесінің бойындағы үйлердің бірінің сыртқы қаптамасы ажырап кетті. Бұл үйдің жанынан кездейсоқ өтіп бара жатқан адамның басына түсуі әбде мүмкін еді. Құтқарушылар келіп қауіпті қаптаманы алып тастады. Сайрам тұрғын алабында өрт шықты. Ауданы 190 шаршы метр жеке үй жанып жапсарлас салынған қоражай мен үйдің шатырын жалын жарпыды. Өртті жарты сағатта сөндірді. Ешкім зардап шекпеді. Өрт себебін анықтап жатыр. Тілсіз жауда ауыздықтауға 20 өрт сөндіруші мен 4 техника тартылды. Ішкі істер министрлігі көші-қонды бақылау жұмыстарының жарты жылдық қорытындысын шығарды. Көші-қон заңнамасын бұзған үшін 47 мыңнан астам шетелдік әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2 есе көп. 6 мың шетелдік республика аумағынан шығарылды. Олар енді 5 жыл бойы елге кіре алмайды. 6,5 мың шетелдіктің елде болу мерзімі қысқартылып, елден шығуы қамтамасыз етіледі. Шетелдік жұмыс күшін заңсыз пайдаланғаны үшін 2 мың жұмыс берушіге айыппұл салынады. Тұрақты тұратын шетелдіктер арасында 2 мың заң бұзушы анықталып, олардың елде тұруға ықтияр хаты күшін жойды. Жол-көлік оқиғасын еврохаттама бойынша қалай рәсімдейді? Жол-көлік оқиғасынан екі автокөлікке ғана зақым келсе, еврохаттама рәсімдеуге бола ма? Жол апатынан ешкім зардап шекпеді, сырт тұлғаларға да еш зиян келмеді. Жол-көлік оқиғасына қатысушылар жол апатынан кім кінәлі екенін өзара келісімге келіп анықтау шарт. Яғни еврохаттаманың басты міндеттерінің бірі жол көлік оқиғасына екі көліктің ғана қатысуы, және де жол көлік оқиғаларының салдарынан адам денсаулығына зиян келмеуі керек. Шығын көлемі 100 айлық есептік көрсеткіштен аспай, екі жүргізушінің де сақтандыру полисінің жарамды болуы керек. Осы арқылы жол көлік оқиғасына рәсімделеді. Жол көлік оқиғасына рәсімдеу барысында еврохаттама бағдарламасын екі жүргізуші ұялы телефондарына жүктеп тіркеледі. Тіркелген соң жол көлік оқиғасы бойынша қойылған сұрақтың барлығына толыққанды жауап беріп, ұялы телефон арқылы автокөліктің зақымдалған жерлерін суретке түсіреді. Содан кейін ұялы телефондарына жол көлік оқиғасының сәтті рәсімделгені жөнінде хабарлама келеді. 15-20 күннің ішінде сақтандыру полисі арқылы жәбірленуші келтірілген шығын есептеліп өндірілетін болады. Созақ ауданының полицейлері «Таза Қазақстан» акциясы кезінде 600-ге жуық әкімшілік хаттама толтырды. Абаттандыру ережесін бұзған 59 адам қоғамдық орындарды ластаған. 466 адам жауапкершілікке тартылды. 85 жолаушы жол жабынын ластаған. Акцияның мақсаты қоғамда кез келген заң бұзушылыққа нөлдік төзімділік таныту түсінігін қалыптастыру. Түркістан облысында түнгі қаладағы балалар шарасы жалғасып жатыр. Полицейлер қоғамдық көмекшілермен бірге саябақтарда, гүлзарларда, компьютер клубтарын қараусыз қалған ғимараттарда, ойын сауық орталықтары мен жасөспірімдер баратын тағы басқа жерлерді аралап қарап жүр. Түркістан қаласында кәмелет жасына толмаған балалардың түнгі уақытта заңды өкілінсіз жүрген 30 дерегі тіркелді. Олардың ата-анасына әкімшілік хаттама толтырылды. Тұрғылықты жері бойынша профилактикалық есепте тұрған 20 баламен қолайсыз 10 отбасы тексеріліп, түсіндіру жұмыстары жүргізілді.